Қайырлы күн, құрметті әріптестер! Мен Семей қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің физика пәнінің мұғалімі Мамадилова Замира Камалетенқызы сіздерге онлайн семинар ұсынамын. Оның тақырыбы – тығыздық тақырыбына арналған қалыптастырушы бағалауға тапсырмалар 7-ші сыныпқа арналған. Семинардың жалпы мақсаты – зертханалық жұмыстың мақсатына сәйкес – жұмыс барысын құру және критерийлер бойынша дескрипторларды пайдаланып, бағалауды жүзеге асыру. Оқу мақсатына сәйкес бағалау критерийлеріне әртүрлі тапсырмалар құрастырып және оны бағалауды көрсету. Семинардың жоспары кіріспе, одан кейін қалыптастырушы бағалау түрлері көрсетіледі, зертханалық жұмыстарды ұйымдастыру, өткізу, бағалау және кері байланыс. Экспериментті тапсырмаларды құрастыру, орындату, бағалау. Құрылымдық тапсырманы дайындау, бағалау және қорытынды. Күтілетін нәтиже. Мұғалімдер семинар материалдарын пайдалана отырып, бағалаудың критериалды жүйесін физика пәнінен жүргізілетін қалыптастырушы бағалауда қолданады. Бағалаудың іс жүзінде қолданудың негізгі ерекшеліктері. Оқушының жұмысы оларға алдын ала берілген критерийлер бойынша тексеріледі. Оқушыға баға тек олардың нені оқығанына қойылады. Себебі критерийлер оқу мақсаттарын сипаттайды. Бағалауды іс жүзінде қолданудың негізгі ерекшеліктері. Оқушыға бағаны қорыту алгоритмі беріледі, яғни дескрипторлар, ол өз білімін жетістік деңгейін анықтай алады және ата-анасына да хабарлай алады. Оқушы өзара бірін-бірі бағалауы іске асады және оның оқуға деген мотивациясы артады. Қалыптастырушы бағалаудың көптеген формалары бар. Оны мысал келтіре отырсақ, үй жұмысын тексеру, ауызша жауап беру, есеп және тез шығару, өздік жұмыс, зертханалық жұмыс, эксперименттік есептер шығару, құрылымдық тапсырмалар және тағы басқа көптеген алуан түрлі түрлері бар. Кері байланыс. Осы тақырыпты не үшін оқып үйренетінін, болашағына қандай қажеті болатынын білуі, әрине оқушының, нақты осы сабақта қандай мақсаттарға жетуі тиіс екенін түсінуі, ортақ іске өзінің қандай үлес қосалатынын білуі, оқушының өзінің еңбегін және өз сыныптастарының еңбегін бағалай алуы, нәтижесінде оқу үдерісі қызықтырақ және оқушыға да мұғалімге де анағұрлым жеңіл болар еді. Кері байланыс оқушыларға жұмыстың түрлері мен әдістерін түсінуге, өзінің белсенділігін сараптауға, сонымен қатар олқылықтарды толтыруына, түзетуіне көмектеседі. Зертханалық жұмысты бағалау үшін бағалау критерийлеріне байланысты дескрипторлар құрастыру қажет. Әрине, сабақтың алдында. Дескриптор құрастыру үшін зертханалық жұмыста жалпы бағаланатын тапсырмаларды жеке бөліктерге бөліп алған ыңғайлы. Мысал үшін 7-ші сыныптың 2-90-ның басында зертханалық жұмыс. Дененің таразға тарту арқылы массасын өлшеу. Оқушыға жалпы жұмыстың барысы беріледі. Қандай құрал жабдықтар, жұмыстың мақсаты жазылып тұрады оның бәрінде. Мысал үшін мына жұмыстың мақсатында иінді таразының көмегімен дененің массасын оқушы өлшеп үйренуі қажет. Видео материалда осы жұмыстың барысы көрсетіледі. Дененің массасын өлшеу үшін иінді таразыны қолданады. Бұл бағалау критерийіне жатады. Оны бірнеше дескрипторларға бөлуге болады. Мысалы үшін оқушы дененің массасын таразымен дұрыс өлшей алу керек. Таразы табақшасындағы гирлердің жалпы массасын есептеуі қажет. Аспап қателігін есептей алу керек. Массаның граммен берілген бірлігін килограммға түрлендіре алады және жұмысқа қорытынды дұрыс жазады. Осының бәрін дұрыс орындаған адам бағалау критерийіне бойынша мақсатқа жете алады.
кесте толтыру керек. Қандай да бір үш дененің массасын анықтайды. Грамм есебімен оны килограммға айландыру қажет. Ең соңында оқушы қорытынды жазады. Ол қорытындыда осы тапсырманы орындау барысында оқу мақсатына сәйкес дененің массасын таразының көмегімен өлшеуді үйрендім. Мен өлшеген денелердің массасы аспап қателігін ескеріп жазғанда мынандай болды. Бірінші дененің массасын жазатта аспап қателігін бөлік құнын екіге бөлу арқылы алып қосып жазу керек. Бірінші дененікін және екінші дененікін. Қорытындының соңында мына сұрақтарға жауап беру керек. Осы жұмыс барысында мен не білдім? Маған не оңай болды? Маған не қиын болды? Мен тағы нені білгім келетіні жазады. Бұл не үшін қажет? Оқушы қорытындыда жалпылай ғана жауап бермеу үшін. Өйткені оқушы мына сұрақтардың көмегімен өзінің олқылықтары мен жетістіктерін жазалады. Осы видеода оқушының жаңағы қорытындысы тыңдалады. Келесі жұмыс. Дұрыс және дұрыс емес пішінді қатты денелердің көлемін анықтау. Қажетті құралдар: су, өлшеуіш цилиндр немесе мензурка, дұрыс пішінді және дұрыс емес пішінді денелер. Мақсаты: әр түрлі пішіндегі қатты дененің немесе сұйықтың көлемін өлшеу үшін өлшеуіш цилиндрді қолдану. Жұмыс барысы. Жұмыс барысы түгелдей не істейтіні жазылып тұр. Суретте мензурканы қалай қолданып, қатты денені қалай батыратыны түгел деңгейлері көрсетіліп тұр. Осыған қарап бала жұмыс істейді. Мысал үшін оқушының орындау жұмысты орындау барысы мына слайдта көрсетілген. Оқушы бәрін дұрыс орындаған. Мына екінші кестенің екінші графасында аспаптық қателікті де жазып қойыпты, бірақ дұрыс жазған. Мына жерде бірақ екінші графада сұралып тұрған жоқ. Қорытындыда ғана аспаптық қателікті сұрап тұр. Міне қорытындыда оқушы былай деп жазады. Осы жұмыс барысында мен не білдім? Осы жұмыс барысында таразының көмегімен әр түрлі заттардың массасын өлшеуді үйрендім. Маған не оңай болды? Маған таразын теңестіру оңай болды дейді. Маған не қиын болды? Жылжымалы шкаланы қолдану қиын болды. Яғни таразының жылжымалы қосымша тиегін жылжыту оған қиын болған екен. Мен тағы не білгім келеді? Мен дұрыс емес формала заттардың көлемін және тығыздығын қалай өлшеу керек екен білгім келеді. Тамаша. Кесте толтырады. Бұл кестеде сұйықтың бастапқы көлемі, дене мен сұйықтың бірге алғандағы көлемі, содан кейін дененің таза көлемі сантиметр куб есебімен жазылады. Соңында қатты дененің көлемі метр кубқа айландырылады. Қандай да бір үш дененің көлемін анықтайды оқушы. Мына видео материалда көрсетіледі. Оқушының жұмысы сіздердің алдарыңыздағы слайдта. Бұл жұмыстың басында дескриптор тұрғаны дұрыс. Мына жерде дескриптор бойынша жұмыс барысы түгелдей бағаланады. Оқушының жұмысы графаларды қалай толтырғаны, қорытынды қалай жазғаны, тіпті қосымша цилиндрдің көлемін басқа қандай тәсілмен анықтауға болады,
параллелепипедтің көлемін басқа қандай тәсілмен анықтауға болады деген сұрақтарға да жауап берген екен. Цилиндрдің көлемін математика пәнінен әлі анықтамаса да, алдын ала оқушыларға беріледі цилиндрдің көлемі. Бағым, сенің ойынша осы зертханалық жұмыстың қандай мақсаты? Осы зертханалық жұмыстың мақсаты ол мына видеоны көрсет. Әртүрлі пішінді қатты дененің немесе сұйықтың көлемін өлшеуіш цилиндрді мензурканы қолдану. Малика, саған бұл тәжірибеде ең ұнай не болды? Маған ең ұнай болғаны бұл тастың көлемін өлшеу. Бағым, саған қиыншылық тұрған мәселелер бар ма? Қиыншылық тұрған мәселелер ол шыны цилиндрдің формулалар арқылы ауданды тапқан кезде біраз қиындықтар болды. Малика, мензурканың бөлік құнын қалай табады? Жанында тұрған екі санның бір-бірін азайтып, арасындағы бөлік санына бөлеміз. Бағым, аспаптың қателігін қалай табады? Аспаптың қателігін бөлік құнына сүйеніп табуға болады. Яғни, және Малика айтып өтті, алдымен екі бір-біріне жақын тұрған саны үлкеннен кішісін аламыз. Шыққан санды екеуінің арасындағы бөліктер санына бөлеміз. Және сол шыққан санды екіге бөлсек, аспаптың қателігін таба аламыз. Параллелепипедтің көлемі неше? Формуласы. Параллелепипедтің ол үшін біз алдымен табанның ауданын табуымыз керек, содан кейін оны биіктігіне көбейтеміз. Бағым, цилиндрдің көлемін басқа қандай әдіспен табуға болады? Цилиндр, оны біз бірінші ауданын табу аламыз, биіктігіне көбейтеміз. Оның ауданы бізде пиір квадрат деп алуға болады. Бізде радиус ол диаметрін екіге бөлуге болады. Ол бізде пи диаметр квадраты көбейтілген h бөлінген 4-ге. Бұл зертханалық жұмыста қандай құрал жабдықтарды пайдаландыңдар? Мензурканы. Және өзіміздің өлшеуге арналған заттарымызды. Олар бізде шыны цилиндр болды, алюминийден жасалған параллелепипед және дұрыс емес пішінді тас. Бағым, 1 сантиметр кубтан неше метр куб екенін айтып жүреш? 1 сантиметр кубтан неше метр куб екенін табу үшін санти дегеніміз ол біздің 10-2 дәрежесі. Яғни, мысалға тастығын алған, тастық көлемі, менде бізде тастық көлемі 5 сантиметр куб шықты, яғни санти 10-2 болғандықтан 5-ті көбейтеміз ол 10-2 дәрежесіне, және оны біз тағы да кубтаймыз. Келесі, мынандай эксперименттік тапсырмаларды орындатуға болады. Бұл эксперименттік тапсырмалардың пайдасы өте зор, оқушы көзімен көріп, қолымен өлшіп, қорытындыны өзі шығарады. Есептерді шығара бергеннен көрі, эксперименттік тапсырмалар оқушының еске сақтау қабілетін күшейтеді, есіне көбірек ұзағырақ сақталады. Мысал үшін, мына эксперименттік тапсырмада қорытпаның тығыздығын анықтау мақсаты жазылған құрал жабдық. Міне, мына қағазды беру керек. Мынау оқушының жұмысының басы. Жұмыс барысын оқушы өзі жазады. Мына кестенің бәрін толтырады. Білімді тексеруге бағытталған сұрақтарға жауап береді. Қорытпадағы екі металдың біреуінің массасы ең бір белгілі болса, екіншісі M2 массаны қалай анықтайды. Қане балалар, жұмыс істеп аяқтадыңдар ма? Жақсы, бәрін аяқтадық, сұраққа жауап бердік, иә? Ондай болса, дескриптор бойынша бір-бірдеріңді тексере қойыңдар. Алла, сен бастай. Әтеле, біздің жұмыс мақсатымыз қандай? Дұрыс пішіндегі қатты дененің тығыздығын анықтау.
жұмыс барысын дұрыс жасап сынсаң, сен нені дұрыс жазың? Штан кейін сен күйдің, бөлік құлын айта аласың ба? Бөлік құлында өтмайын 2 метрге болды. Бұл маниласта біз 5-4 талып, оны бөлі санына бөлдік. Сонда 0,2 метрге шықты. Дұрыс. Ал дененің массасы неше болып шықты? Дененің массасы 60 грамм болып шықты, сенде дендерсеген. Қорытпаның көлемін мен тығызығын анықталдың ба? Иә, 7,5 грамм сантиметр куб болып шықты. Эксперименттік тапсырма. Қорытпаның тығыздығын анықтау. Міне, мына кестеде ол көрсетілген. Яғни, мырыш пен мыстан куб. Дененің атын жазып қойған. Оны мұғалім айтқандықтан ол жазды. Так, массасын өлшеп, таразымен жазды 60 грамм. Көлемін 8 сантиметр куб. Яғни, куб берілгендіктен оқушы 3 қырының ұзындығын көбейтіп анықтаған. Бұл 8 сантиметр кубты. Одан кейін тығыздығын анықтай білген, оны килограмм метр кубқа айландыра білген. Ең соңында білімдерін тексеруге бағытталған сұрақтарда жаңағы қорытпадағы бір дененің массасы белгілі болып, екіншісін анықтау болатын мақсаты бұл сұрақтың сол мақсатты шешкен. Міне, ең соңында M2-ні таба білген. Дұрыс жазған. Енді құрылымдық тапсырмалар және оны бағалау. Кембридждің программасы бойынша құрылымдық тапсырмаларға көп көңіл бөлінеді. Емтихан 10-шы класта, 12-шы кластарда құрылымдық тапсырмаларға 2-ші бөлім өте көп пайыздық құрамды пайызы үлкен осы құрылымдық тапсырмалардың емтихан кезіндегі. Сондықтан құрылымдық тапсырмалар 7-ші кластан бастап құрылымдық тапсырмаларды орындауды үйрету керек оқушыларға. Ол қалай орындалады? Суретте параллелепипедтің 3 өлшемі берілген. Осы 3 өлшем арқылы оның көлемін анықтайды оқушы. Содан тығыздықтың формуласы арқылы параллелепипед денесінің тығыздығын анықтайды. Оны грамм сантиметр кубпен анықтай отыра қыбыжыға айландырады, яғни килограмм метр кубқа. Заттың тығыздығы деп нен айтады, соған жауап береді. Ал енді балалар, келесі, сендер 6 балда тапсырма орындайсыңдар. Денелерінің тығыздығын анықтайсыңдар. Танысыңдар тапсырманы. Бастай беріңдер оқуларда. Марикаға өзінің жұмысыңды түсіндіре ғой. Қалай орындаған? Бұл тапсырмада маған параллелепипед берген, және оның ұзындығы, ені, биіктігі берілген.
Келесі біз дененің көлемін анықтау формуласы арқылы оның көлемін табу керек. Біз көлемін табу формуласы V ден A көбейтілген B көбейтілген C. Енді сандық мәндерін орнына қойып шығарған кезде бізде 100 сантиметр куб шығады. Келесі тығыздықты анықтау формуласын жазуым керек. Тығыздықты анықтау формуласы ρ ден m бөлінген v. Келесі тапсырмада мен суреттегі дененің массасы 140 грамм болғандағы тығыздығын анықтау керекпін. Ол үшін ρ ден m бөлінген v формуласын қолдандым. Және оның сандық мәнін қойғанда 11,4 грамм сантиметр куб шықты. Келесі мен 10 килограмм метр кубқа айналдыру керек болдым. Және ол үшін мен оны 10-ның 3 дәрежесіне көбейттім. Себебі кило дегеніміз 10-ның 3 дәрежесі. Сол кезде 11,400 килограмм метр куб шықты. Келесі сұрақта заттың тығыздығын түсіндіру керекпін. Ол заттың тығыздығы деп 1 метр кубтағы дененің массасын айтамыз. Оқушының жұмысы. Келесі. Оқушылар дифференциалдық саралап оқыту тәсілі бойынша параллелепипедтің көлемін анықтайды. Параллелепипедтің көлемін авасы ені ұзындығы биіктігі арқылы анықтайды. Содан кейін тығыздығын анықтай алады. Тығыздығы 11,4 грамм сантиметр кубқа тең. Дұрыс. Жауабын килограмм метр кубқа айландырады. Заттың тығыздығы деп нені айтатын сұраққа жауап береді. Келесі тапсырма. Топ пен жұмыста әртүрлі фигуралар беруге болады. Бірнеше топқа бөліп ап сыныпты. Міне мына жерде цилиндрдің да жаңағы тығыздығын анықтауға болады. Цилиндрдің көлемін анықтау формуласын мұғалім алдын ала береді оқушыға. Тығыздықтың анықтау формуласын жазады. Суреттегі дененің массасы белгілі, оның тығыздығын анықтайды. Сәйкесінде жауабын килограмм метр кубпен өрнектейді. Заттың тығыздығы не екенін жазады. Мысалы, жаңағы цилиндрдің оқушы есептің тіпті берілгенін жазып тұрып, анықтаған. Ол 1570 сантиметр куб болды. Цилиндрдің тығыздығын анықтау үшін формуланы пайдаланып, сандық мәндерін орнына қойып, оның 0,880 грамм сантиметр куб екенін шығарады. 7-ші класстың оқушыларына есептің берілгенін жазу да маңызды. Міне мына оқушы есептің берілгенін жақсы дұрыс жазып отыр. Содан осы жауапты грамм сантиметр кубты килограмм метр кубқа айландыра білген. Ең соңында заттың тығыздығы деп нені айтады? Анықтама. Заттың тығыздығы бірлік көлемдегі массаны айтады деп дұрыс жазған. Алуан, мен саған мынандай қойымды сұраққа дайындап алып келдім. Ойланып ал, соған тақтаға шығып шығарасың. Оның массасы берілген.
енді бізге шардың көлемін және де тығыздығын PRQ формуласын пайдалана отырып, шардан көлемін анықтаймыз. 3-тен 4 көбейту 3-тен 14 көбейту 3-тен 3 дәрежесі метр көбейту. Жақсы, шардан көлемін біледі екеніз. Сонда бізде 0.4 метр куб шығады. Оны стандарт түрге айналса, 4 куб ету, 10-3 дәрежесі метр куб. Енді бізде шардан көлемі анықталып тұр. Роте М бөлінген В формуласын пайдалана отырып, шардың тығыздығын анықтаймыз. М-нің орнына 11.3 килограммды қоямыз, ал оның орнына 4 куб ету, 3 дәрежесі метр куб деп жатамыз. 11.3 килограммды 4 метр кубқа бөлгенде 2.825 килограмм метр куб шығады. Бөлімдегі 10-3 дәрежесі алына барғанда дәрежесі өзге айналады. Сонда 2.825 көбейту 10-3 дәрежесі килограмм метр куб. Тен 2825 килограмм метр куб. Сонда бізде жауабы тен 4 көбейту 10-3 дәрежесі метр кубқа және тен 2825 килограмм метр куб. Заттың тығыздығы деп, біз сол заттың көлем бірлігіндегі массасын тең кинетикалық шығын айтамыз. Жақсы, тамаша. Көлем алдын ала, мына шардың көлемі, мұғалім оны беру керек. 3-тен 4 пиер куб. Өйткені олар математикадан бұл формуланы әлі өткен жоқ. Радиус арқылы оқушы формуланы пайдаланып, көлемін анықтайды шардың. Тығыздықты анықтау формуласы арқылы формуласын жазады. И тығыздықты анықтау формуласы арқылы жаңағы шардың тығыздығын анықтайды. Ол 2825 килограмм метр куб болды. Соңында заттың тығыздығы не екен жазады. Пайдаланылған әдебиеттер алдарыңызда. Назарбаев зияткерлік мектептері ДББУ оқушылардың білімдерінің күтілетін нәтижесін критериалдық бағалауды енгізу тұжырымдамасы. Назарбаев зияткерлік мектептері ДББУ оқушылардың білімдерінің күтілетін нәтижесін критериалдық бағалауды өткізу ережелері және критериалды бағалаудың кіріктірілген моделі осы дербес білім беру ұйымының пайдаланған әдебиеттердің тізімі сіздердің алдарыңызда көрсетілген. Және сіздер осы семинарды көріп, тәсілді үйрену үшін сылқасы берілген сайттың. Сонымен менің семинарым соңына жетті. Назарларыңызға рахмет, хош сау болыңыздар.